Бүгін мен сіздерге «Соучастник» фильмін айтып беремін. Лос-Анджелеске жаңа ғана ұшып келген Винсент әуежайда Фрэнкпен соқтығысады. Фрэнк оған келесі адамдардың тізімі бар сөмкені береді. Макс 12 жылдан бері таксист болып жұмыс істейді. Ол қаланы өте жақсы біледі және әрқашан ең қысқа әрі жылдам бағытты таңдайды. Әдетте Макс түнгі ауысымға шығады, өйткені бұл уақытта клиенттер сабырлырақ, ал шайпулда жомарттау болады. Оның арманы люкс лимузиндерді жалға беру қызметін ашу, сол үшін ақша жинап жүр. Демалып көңілін басқа жаққа аудару керек болғанда, Макс тропикалық арал бейнеленген ашық хатқа қарап отырады. Сол түні оның клиенттерінің бірі, Энни Фаррелл, Макс оған өзінің арманы жайлы айтып береді. Қыздың уайымдарын тыңдайды. Тіпті тропикалық арал бейнеленген ашық хатты сыйлайды. Кем дегенде 5 минутқа болса да жұмысын ұмытып, алаңсыз болсын деп. Энни федералдық прокурор, қазір оның сотта күрделі ісі жүріп жатыр. Қыз Максқа алғыс ретінде өзінің нөмірі жазылған визиткасын береді. Кейін таксиге Винсент отырады. Ол мекенжайды айтып, қанша уақытта жететіндерін сұрайды. Макс нақты уақытты айтады. Такси дәл уақытында жеткенде, Винсент жүргізушінің дәлдігіне таң қалады. Сапар уақытының дәл айтылғанына риза болған Винсент Максқа тағы 4 мекенжайға барып келуді ұсынады. Бұл үшін $600 төлейтінін айтады. Макс күмәнданады, себебі бұл ережеге қайшы. Бірақ Винсент оны көндіреді. Ол Макстан өзін тұйық көшеде күте тұруын сұрайды. Ал өзі ғимаратқа іскерлік келіссөзге кіргендей болып кіреді. Осы кезде Макс тамақтанып алуды шешеді. Таксидің үстіне бір ер адамның мәйіті құлап түседі. Макс шошып кетеді. Сол сәтте Винсент шығады. Макс сұр костюмдегі осы адам әлгі еркекті өлтіріп, терезеден лақтырып жібергенін түсінеді. Винсент шындықты жасырмайды. Ол адам оқ атылғаннан кейін құлап кеткен. Винсент Максқа мәйітті жүксалғышқа салуды бұйырады. Көліктегі қан іздерін сүртіп тастайды да таксиге қайта отырады. Макс кейлер жолаушыдан құтылуға тырысады. Бірақ Винсент оның әрі қарайда өзін қала ішінде тасуын талап етеді. Өлтірілген адамға байланысты оқиға орнына детектив Рэй Феннинг келеді. Ол әдетте өзінің ақпарат берушісімен кездесетін. Бірақ бұл жолы ол келмейді. Рэй өзі барып тексергенде есіктің бұзылғанын, терезенің сынғанын көреді де, мүмкін болған кісі өлтіру туралы полицияға хабарлайды. Винсент Максты келесі мекенжайға баруға мәжбүрлейді. Жолда Макс мұндай жұмысқа шыдай алмайтынын, жүйкесі көтермейтінін түсіндіруге тырысады. Бірақ Винсент жүргізушіні ауыстыру ойында жоқ. Жағдай көлікті полиция тоқтатқанда күрделене түседі. Олар алдыңғы әйнектің зақымданғанын байқайды. Винсент Максқа егер полициядан құтылмаса, оларды өлтіретінін ескертеді. Сонда Макс көлікті бұғы соғып кеткендей етіп, қанды соның ізі деп сылтауратуды ойлап табады. Полицейлер жүксалғышты ашуды сұрайды. Дәл сол сәтте атыс туралы хабар түсіп, олар асығыс кетіп қалады да Максты жайына қалдырады. Осыдан кейін Винсент Макстың қашып кетпеу үшін оның қолдарын рульге байлап қояды да өзі жаңа құрбанын жоюға кетеді. Макс адамдардың назарын аударуға тырысады. Апаттық шамдарды қосып, сигнал береді. Бірақ оған 2 қарақшы ғана жақындайды. Олар Максты тонап көлігін тартып алмақ болады. Алайда Винсент келіп, дәл тиген оқтармен оларды атып өлтіреді. Кейін демалу үшін Винсент Максты аты аңызға айналған джаз клубқа апарады. Осы уақытта полиция кісі өлтірудің мән-жайын анықтауға тырысады. Ақпарат беруші Феликс Ариас төреге жұмыс істегені белгілі болады. Ал ФБР оны аңдып жүрген. Қарт куәгер 2 күдікті ер адам отырған таксиді көргенін айтады. Рэй осыған ұқсас Оклендте болған бір оқиғаны есіне алады. Ол кезде таксист 3 адамды өлтіріп, кейін өзін-өзі атып тастаған. Рейдің ойынша, шын қылмыскер ізін жасыру үшін таксисті өлтірген. Демек, бұл жүргізушінің де ғұмыры ұзақ емес. Макс пен Винсент Дэниел есімді музыканттың өнерін тыңдайды. Кейін оны үстелдеріне шақырады. Қысқа әңгімеден соң Винсент оның өзі іздеген адам екенін аңғартады. Дэниел жалбарынады, бірақ Винсент оны атып өлтіреді. Кейін олар ауруханаға барады. Макстың анасы сонда жатыр. Винсент бәрі күмән тудырмас үшін сол жаққа баруды талап етеді. Сол жерде Макс портфельді жұлып алып қашады. Бірақ Винсент оны қуып жетеді. Ақыры Макс портфельді жолға лақтырып, ішіндегі мәліметтерді жояды. Винсент тізімді қалпына келтіру үшін Феликске баруға мәжбүр болады. Орнына Максты жібереді. Қорқытып, анасын өлтіремін дейді. Макс өзін киллер ретінде көрсетіп, Феликстен қалған 2 құрбанның мекенжайын алады. Клубта атыс басталады. Дүрбелең кезінде Винсент тағы бір куәгерді өлтіреді. Рэй шындыққа жақындай бастағанда Винсент оны атып тастайды. Осы сәттен кейін Макс бәріне төзе алмайды. Ол көлікті әдейі апатқа ұшыратады. Полиция келгенде жүксалғыштан мәйіт табылады. Бірақ Макс планшеттен Эннидің соңғы нысана екенін көреді. Ол полицейді қарусыздандырып, Энниді құтқаруға жүгіреді. Винсент Энниге жетіп үлгереді. Бірақ Макс дер кезінде араласады.
олар метроға қашады. Соңғы вагонда соңғы шайқас басталады. Жарық өшкен сәтте Макс оқ атады. Винсент те атады. Бірақ бір оқ дәл тиіп, Винсент метро вагонында жан тапсырады. Макс пен Энни аман қалады. Олар пойызда Винсенттің денесін қалдырып кетеді. Бүгінге осындай видеоларды көбірек көргіңіз келсе, арнаға жазылып, лайк басыңыздар.